Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен өте жеңіл әрі дәмді торттың рецептісін бөлісетін боламын. Бұл торт өте оңай болғандықтан тіпті торт пісірмеген адамның да қолынан келеді. Ендеше бастайық. Бізге қажет заттар жұмыртқа, қопсытқыш, ұн және қоюлатылған сүт. Осы 4 қана құрамдас бөліктен тұрады. Ең алдымен осылай жұмыртқамызды ыдысқа құйып алып, венчикпен араластырып аламыз. Ешқандай миксер керек емес. Әбден араластырғаннан кейін үстіне осындай қоюлатылған сүтімізді құямыз. Қанша мөлшерде қосатын описание бөліміне жазып кеттім. Жақсылап араластырып, біркелкі массаға түскеннен кейін үстіне жайлап ұнымызды қосамыз. Бірден қоспай, біртіндеп қосқанымыз дұрыс болады. Сол кезде жақсы араласады. Қамыр қопсытқышымызды міндетті түрде ұнның үстіне саламыз. Бұл тортты бір дайындап көрсеңіз, сіз бірнеше қайталап дайындай бересіз, өйткені өте оңай әрі дәмі деген керемет. Көріп тұрғандарыңыздай 4 қана құрамдас бөліктен тұратын өте оңай торт. Және де үлкен жанұяларға да керемет үлкен торт болғандықтан барлығына жетеді. Қонақ шақырсаңыздар да қонақтарыңыз рахаттанып отырып шай ішетін торт қой. Осылай пергамент қағазға 30-40 сантиметр пергамент қағазға осылай 4 бөлікке бірдей бөлікке жайып, духовкада, қызып тұрған духовкада пісіріп аламыз. Неге жұқа жайылған демеңіздер, өйткені піскеннен кейін осылай көтеріледі. Пропитка жасағаннан кейін тіптім қамыр воздушный болып әдемі болады. Енді крем жасауға кірісеміз. Ол үшін 34% сливки алдым. Және оған осындай 70 грамм қант ұнтағын қосып миксерлейміз. Кремді миксерлеп бастамас бұрын ыдысымен бірге мұздатқышқа 15 минуттай қойып алсаңыз, сливкиді креміңіз өте әдемі болып шығады. Енді тортты жинауға кірісеміз. Біз бағана қоюлатылған сүттен осындай 20-30 мг алып қалған болатын. Соған қайнаған су қосып, осылай пропиткаға пайдаланатын боламыз. Әр қоржға жеке-жеке осылай пропитка жасап аламыз. Кремін жағып, біркелкі етіп, барлық қорждарды солай жинап шығамыз. Мен бұл тортты дайындап жүргеніме уже бірнеше жыл болды. Кез келген қонақ шақырғанда дастарханыңыздың сәнін ашатын өте керемет тәтті, және де бұл тортты тоңазытқышта бірнеше күн сақтауға болады, және мұздатқышқа қойып та тіпті 2 айға дейін де сақтауға болады. Ешқандай дәмін жоғалтпайды. Қайта кремі бәрі бір-біріне сіңіп, дәмін аша түседі. 2-3 түрінен жасап қойсаңыз, кез келген көп қонақтарыңызды атқара береді. Міне осылайша барлығын жинап аламыз. Жұмсақ әрі нәзік крем, дәмді корждар бұл тағамды нағыз дәмді тортқа айналдырады. Бір тегістетіп кремін жағып алдық, жинап 4 қабаттан тұрды. Енді осыны әрлеуге кірісеміз. Өзіңіз қалаған, өзіңіздің фантазияңызға сай кез келген әрлеу түрін қолданасыз. Және осындай өте қарапайым әрлеу түрін қолдандым. Беттеріне осылай сливкиден әрлеп шығып, үстіне какао ұнтағын септім. Ұнтақталған жаңғақты немесе кез келген құлпынай секілді жемістерді қойып, түрін өте керемет ашуға да болады. Және де бұл тортты какао қосып та басқа дәммен де пісіруге болады. Алдағы уақытта көрсететін боламыз. Видеом ұнаса лайк басып, каналға жазылып кетуді ұмытпаңыз. Бұл торттың дәмі барлық отбасы мүшелеріне ұнайды деген сенімдемін. Сондықтан асықпай толық рецептімен пісіріп көріңіз. Арнамнан тағы да қандай тағамдардың видеоларын күтесіздер, пікірге қалдыра кетіңіздер.